Дулат Бабатайұлы. Үміт етем Алладан. Әуелі Алла айталық. Ағузу биллахи әліпті. Қайыр берді сыйлаңыз, мүсәпір мен кәріпті. Кәріпке қайыр берсеңіз, ақыреттің дәулеті, қараңғы емес жарықты. Құдай білер деген сөз тында мақшар күнінде, өз алдына анықты. Есін заты Құдайдың, бір бисмиллахи деген, ақыретте не болар, Құдайды жақсы білмеген? Құдайды жақсы білген құл позаққа жанып күймеген. Құдіреті күшті Құдайдың, жарлығым жақсы білсеңіз. Мүнкәр, нәкір келгенде, бұлбұлдай сайрар тіліңіз. Жаманға Құдай салмаған 100 мәртебе ақылды. Әуелінен құр қалып, енді не дәметет ақырдан. Өзі білер Құдайым, кентекпенен мақылды. Өлмеймін деп ойлама, бір көрерсің ақырын. Жастығына мақтанба, кәрлік келер алдынан. Кісі ақысын жедім деп, тіршілікте мақтанба. Өрттен шыққан түтіндей апарар күнәң тозаққа. Қайыры жоқ малыңмен бай болдың деп мақтанба. Қияметте шаяңдай көрерсің әлі шаққанда. Көп тудым деп мақтанба. Зорлықтан көрер пайда жоқ. Қанша дәулет бітсе де, әлі пенде тойған жоқ. Алладан сұрап иманды, ражим, шайтан лағынды. Алдайын деп жүреді, аңдып жүр бойынды. Алла жәрдем бермесе, қашпа қойдан қиынды. Үмітім бар Құдайдан сақтайма деп пәледен. Ақыр заман баладан, залым туған анадан. Мұны жазған Дулатты тастамаңыз дұғадан. Екі жақсы кез болса, шапқан аттай жарасар. Оның өзі жігіттер аз болса да көппен тең. Екі жаман кез болса, құтырған иттей таласар. Оның өзі жігіттер бар болса да жоқпен тең. Орнын білмес жаманға, молдадан сабақ алсаңыз, алуа шекер балмен тең. Пайда жоққа жалынба, жемқор семіз малмен тең. Парақор болған төрелер, қуаңнан шыққан өртпен тең. Тәрбие жаман бос бола, 90-дағы шалмен тең. Жамандар сөйлей білмейді, жөніне тыныш жүрмейді. Алла тағала алдында ажалы жеткен аңмен тең. Кейбір жақсы хош болса, халық сөзін бұзбайды. Оның өзі жігіттер, қара басы ханмен тең. Бір үйде өскен балалар бірлік қылса азар ма? Тәубесінен жазар ма? Білгенін түзу кім етсе, қара басы бимен тең. Нәпсіге ерген молдаңыз, кітапты жақсы білмейді. Кітап ұстап айтқан соң, жалған сөзі шынмен тең. Жақсы қатым алсаңыз, ептілігін білдірер. Ерді өзіне көндірер, ұжмақтан шыққан нұрмен тең. Жаман қатым алсаңыз, жамандығын білдіріп, ерінің қуатын өлтіріп, маңдайға біткен сормен тең. Бірлігі бар адамдар айтқан сөзге көнеді. Сабырменен жүреді, оның өзі нармен тең. Молдадан сабақ алыңыз, иманды жақсы біліңіз. Мен естім кітаптан, ғақыл, иман нұрмен тең. Өсиетім байларға, көп қуанба малдарға. Кетеріңе келгенде, киімге жұққан кірмен тең. Мал дүниенің опасы, иман жанның сапасы. Ауыздағы иманың раушан болған нұрмен тең. Мынау жалған дүние өтер, ажал, өмір тез жетер. Ойлап тұрсаң дүниені, бір күн өткен түнмен тең. Ай азамат, тату бол, әлі ақ көзім жойылар. Мынау жалған дүниеңіз батып кеткен күнмен тең. Ай, күн өтіп барады, адам ғафыл қалады. Бұл сөзімді тыңдамас, бауыры оның таспен тең. Қияметті ойламас, масихатты тыңдамас. Оқып алса керек сөз, алдында тұрған балмен тең. Бұл заманға адамның көкірегінде қонақ жоқ. Әуре демей, не дейміз, дүние солай болған соң. Екі қолын құсырып, үлкенге қызмет қылады. Әдепті демей, не дейміз. Жақсыдан ақыл бірген соң, хас мұсылман адамдар таң намазын қылады. Абыз демей не дейді? Ұл атадан ұялмас, қыз анадан ұялмас, ана қызын тие алмас. Абыройы жоқ болған соң, Құдай жақсы көрер ме, шариғатты бұзған соң. Имансызға бейіш жоқ, имандының көңілі тоқ. Разы болып Құдайға қажылықты қылған соң, мол бір жолдан жігітті жолан демей, не дейміз? Білімі бар молдалар, санасын біліп мақтанса, бейішке кірген мақтансын, иманды болып өрген соң. Күнәдан аузын сақтаса, әулие демей, не дейміз? Қиямет мақшар майданда, тәңірім қазы болғанда, азырақ демін аларсың, Мұхаммед атты пайғамбар, саллаллаху алейхи уассалам, шарафатын қылған соң.
Бұл заманғы билерге ақыретте не болар? Қиын демей не дейміз, шариғатты сатқан соң. Адамға кеңес не керек? Ғаділетті сол болар, сауап ішіп іс қылар, қол астында халқының бәрін бірдей көрген соң. Ақыретте сауап жоқ, алдап ұрар дүние боқ, бай кісіні қадірлеп, жарлыны кем көрген соң. Жамандардың ғадеті өзін ұлық көрген соң. Рас жаман сол болар, өзге адамды қор көрер, сонда білер жаманың, жан шығыра келген соң. Кәпірге жолдас болмаңыз, дұшпандығын білгізер, жаламенен күйгізер, діні басқа болған соң. Азырақ қатты сөйлесең, соңынан ол қалмайды, домыздайын жортып, атасы басқа болған соң. Жақсы кеткен ауылдың жөнін адам біле алмас, мехман келіп қона алмас, қыдыр дәулет кеткен соң. Бұл заманғы жақсылар бірін-бірі көре алмас, ауылың ала болған соң, дұшпаның қайтсын күш алмай, ылау сұрап, атыңды тартып алып менінді, бірлігің жоқ болған соң. Сөздің басы бисмилля, мұсылманның жарығы, бағасы кеткен жігіттің бетінен алар зайыбы. Таңда махшар күнінде құрлады таразы. Кім мұсылман, кім кәпір, бір Аллаға аянды. Қай үлкенді сыйлайды, елімізде әдеп жоқ. Ендігінің ақылы отқа түскен көбелек, ендігінің қыздары құрсауы жоқ шелектей. Ұл сыйламас атасын, атасы бермес батасын. Сіз біл деген бала жоқ, келіні боқтар анасын. Сіздер деген келін жоқ, өз пиғылынан табасын. Не айтсаң да болмайды, тек күнәға батасын. Енді айтар сөзім жоқ, зар заманның аяғы. Сөзім қалар, өзім жоқ, замана кетті манаға. Өсиетті мен айттым, әркім оқып көрсеңіз. Үмітім бар сіздерден, дұға қылып қойсаңыз. Дұға қылып қойыңыз, рахым айтып біздерге. Баршамызға Құдайым иман берсін сіздерге. Разы қылса дидарын ұжмақ деген жерінде, нәскеп етсе Тәңірім өлтірер сені төріңде. Ей жігіттер, азбассыз, менің кілім алсаңыз, Құдай сақтар пәледен. Хайыр зекет берсеңіз, әуел бастан жазыпты, бабатай ұлы дулатай. Тәмәм болдай.